Ал Шымкентте ВИЧ індетіне шалдыққан адамдардың аймақтық бірлестігі науқастардың қабылдап отырған дәрі-дәрмегіне қатысты шу көтерді. Олар емделушілер қабылдайтын брендті Калувия секілді бағасы қолжетімді дәрінің қазақстандық нарықтан ығыстырылып, орнына Үндістанда өндірілетін бағасы қымбат генерик дәрілердің келуіне алаңдаушылық білдіріп отыр. Айта кету керек, осыдан 10 шақты жыл бұрын Шымкентте жүздеген сәби бір ауруханадан ВИЧ жұқтырған болатын. Индира Отчанова емізулі баласы ВИЧ-ке шалдыққандықтан өзі де індетті жұқтырған ананың бірі. Бұл күндері ол індетпен өмір сүретіндер бірлестігінің аймақтағы жетекшісі. Айтуынша елімізде ВИЧ-тен емдейтін дәрілер қатары аса көп емес. Солардың бірегейі саналатын брендтік Алувия дәрісі нарықтан ығыстырылып, орнына сапасы жағынан күмәнді, бірақ бағасы аспандап тұрған үндістандық генериктердің тізімге енгеніне алаңдаушылық білдіретінін жеткізді. Бір өкініштісі, қазіргі кезде бренд дәрілер мен генерик дәрілердің сома бағалары бір қатарға үйлесті. Шын мәнісінде генериктер бренд дәрілерінен әлдеқайда арзан болу керек. Еуропамен салыстырғанда біздің бюджет 10 есе қымбат. Бұлар дәрілер 10 есе арзан болу керек. Қаяқта қалтада қалып жатыр бұл. Бірлестік белсенділері 2012 жылға дейін ВИЧ індетіне қатысты республикаға келген дәрі-дәрмектердің 70% ғаламдық қордан алынғанын, ал қазір дәрімен қамтуды 100% қолына алған мемлекет байқау өткізуде жасырын қимылдауға машықтанған дейді. Тендерлерді жариялау барысында қандай дәрілер келу керек, дәрілердің бағасы мәселесінде комиссия құрамына біздің осы сообществодан білікті бір маманды тартуын талап етіп жатырмыз. Бұл күндері Шымкентте ВИЧ инфекциясын жұқтырған бала саны 235-ті құрайды. Ал соның 148-і індетті ақ халаттар жұмыс атқаратын ауруханада жұқтырған болса, 13 бала шетінеп кеткен. Ерлан Қуандықов, Ержан Сидәзімов, Информбюро, Оңтүстік Қазақстан облысы.